Сәлем баршаңызға. Бүгін сіздерге электронды фото, видео шақыртуларды қандай приложениелермен жасаймыз, соны көрсететін боламын. Видеоны соңына дейін көріп, каналыма жазылып, қолдап қойыңыздар. Ең бірінші приложение бізде бұл CapCut приложениесі. Мінекей CapCut приложениесін скачать етіп аласыздар телефондарыңызға. Бұл приложение өте бір керемет приложениелердің бірі, өйткені көптеген блогерлер осы приложениені қолданады. Новый проект дегенді басасыздар ішіне кірген кезде. Осылай телефондарыңыздағы алдын ала дайындап қойған видео шаблондарыңызды алып келіп қоясыздар. Енді ішін түсіндіріп өтейін. Ең бірінші тұрған изменитті бассаңыздар, осылай ашылады. Разделить деген бұл видеоны кесіп алу. Ортасынан кесесіздер ма, солай кесіп алу. Екінші скорость, одан кейін анимация, видеоларды осындай ауыстыру, әртүрлі эффект беру. Эффект деген бұл фотоны ауыстыру, удалить деген бар, әртүрлі енді өте көп. Келесі звук деген бұл звугын өзгертесіздер, әртүрлі музыка қоясыздар, текст, бұл жерден текст қоясыздар. Наложение деген бұл жаңағы фото қою, Осы видеоның үстіне фото қою. Неге көп деген осындай функциялары бар. Бұның барлығын жасап көрсеңіздер болады. Видеоның үстін барсаңыздар, тағы да функциялары ашылады. Бұл жерде удалить фон деген бар. Фонын удалить ету, Кейбір версиялар платный, кейбір өте бесплатный. Келесі приложение бізде InShot приложениесі. Бұл маған ұнайтын өте жақсы приложение, өйткені бұдан видео фото жасау өте неге қарағанда оңай. Осындай шықса, реклама өткенше күтеміз, X-ті басамыз, сосын бізде ашылады. Фото дегенді бассаңыздар, әртүрлі фотоларды алып жасайсыздар. Видеоны бассаңыздар, новый дегенді басып, галереяда дайындап қойған жаңағы видеомызды таңдап аламыз. Тура CapCut сияқты, бірақ CapCutқа қарағанда функциялары жеңіл. Қолдану өте жеңіл. Ең бірінші размер деген, бұл размерді басып, біз осындай әртүрлі размерге қойып алсақ болады. Келесі бізде мына жерде зум, задный план дегенді де көрсеңіздер болады. Задный пландарын орындап өзгертсеңіздер болады. Келесі смайлик деген бар, текст деген бар, және мынандай несі бар, функция, фильтр дегеннен цветін өзгертесіздер. Пит деген бар, бұл фото қою, Обрезка деген бар, бұл қию. Одан кейін разделить, удалить, объем, скорость деген, бұл скорость видеоның скоростын өшіру. Видеоның скорост қаттыға қойғыңыз келсе, қаттыға қоясыз. Баяу болсын десеңіз, видеоңыз баяуға қойып қоясыз. Анимация деген бар. Бұл анимация тура CapCut'тағыдай видеоңызға анимация беру. Қалай қозғалады сол. Одан кейін видеоны кесу, жерде өте көптеген функциялар бар. Маска деген бар. Бұлар енді особо қажет емес. Мынау поворот дегенді қолдансаңыздар болады. Видеоны бұлай-бұлай бұрып. Болды, осы функциялар ғана бұның ішінде жоғары жағын басып сохранить етіп аласыздар. Видеоны жасап болғаннан кейін сохранить дегенді басып сақтап алсаңыздар болады. Так, бізде енді келесі приложение бізде Pinterest приложениесі. Pinterestке кіресіздер. Pinterestке кіргенде осындай өте көп деген нелер шығады. Поискқа тойға шақыру шаблон деп жазып қойсаңыздар, бұл жерден енді көптеген шаблондарды жасап аласыздар дайындап. Мысалы, наны сақтап алсаңыздар болады. Қыз ұзатуға байланысты көп деген шаблондар бар. Осы Pinterest приложениесінен фото, видеоларыңызды сақтап алып, ешқандай сөзі жоқ фото-видеоны сақтап алып, ары қарай CapCut'қа және InShot'қа кіріп, электронды шақырту видеоларыңызды өздеріңіз жасап алсаңыздар болады. Өте оңай. Pinterest'ің ішінде тіпті осындай әртүрлі өздеріңізге керекті фотосуреттер бар. Өте күшті приложение, маған қатты ұнайтын приложение. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет, және менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Себебі келесіде өте жақсы видеоларды шығарамын, және сіз бірінші болып көресіз. Назарларыңызға рахмет. Каналыма жазылып кетуді ұмытпаңыз.